Сіздермен Еркі. Бүгін біз қазір Майнкрафт ойнайтын боламыз. Және де менің қасымда Азик. Иә, достар, тағы Азикпен выживание бастаймыз. Достар, бір видео түсіргенбіз. Сол кезде білмеймін, бір назеркелер келді де, содан кейін видеоны құртып жіберді. Иә, достар. Еще құлап кеттің ба сен? Жоқ, құлаған жоқпын. Бірақ урон алдым. А, урон алдың ба? Мә, паркуризм болып жүргенсің. Ана верстак жүр. Верстак? Верстак жүр. Ойбай! Нүске жақта құлап қалдым. Жоқ, скелет. Ана скелет пайда болды бізге. Надоело. Ей! Достар, Надоело. бұл жерде ең жаман, ең жаман блок ол скелет. Ұрман бердім. Молодец. Қиналмай қоюға да болады ғой, Асет? Қиналмауға да болады ғой, жай ғана баса салсай ана верстакқа. Басшы. Не, дұрыс. Ағаш, ағаш сындыру керек екен, басқа ағаш. Выживаниенің бастамасында солай ету керек. Жоқ, ала алмай қалдым, бірақ жерге жерге асылып қалып қалдым. Так, о, жер, жер, oh my God, достар, көрдіңіздер ме? What? Ё-моё, қаншама заттар пайда болып жатыр, достар, әсіресе менің көзімше. Және де менің де. Жоқ, мен секіре алмай қалдым. Нуб болып алсаң ғой, сен не дейсің да? Кейбір кезде мен де нуб болып жатырмын, достар, шынымды айтайын. Крипер. Мә, одан басқа шығатын жол жоқ. Түсе салайыншы жерге. Жоқ, ағаш. Жоқ, алдым. Алдым, достар. Нені алдың? Ағашты ма? Короче, мен ағаш сындырам, оның артты өзім секіріп кетемін де аламын ғой. Вау! Ты профессиональский дейсің де? Мен қазір қиындатырмын ғой ағаш үшін. Мына ағашты мен сындыра беремін қазір. Это ағаш. Так. Міне, мақтаға барайық. Мақта. Ау! Мен слишком ерте секіріп қойдым, достар. Ерте секіріп қойғанын енді ғана көріп отыр ғой, достар. Достарымызға. Уй, ай. Айтпақшы, заттар құлай ма өзі? Тауық. А, құламайды ма? Тауық. Жайлы. Ештеңе істемейді. А? Достар! Алдым ба? Алдым. А? Алдым ағашты үшінші рет. А мен бірінші рет алып отырмын. Достар, негізінде ана жақтан бір ағаш көріп қалдым, сол ағашты. Алдым. Ту, мынау. Енді еркін мен атым шыға береді. А? Мен атым шыға береді, блок алғым келген сайын. Иә. Менікі де. Фу, достар. Ё-моё, мына. Жоқ, тупой. Сандықты іздеші. Ерко. Сандықты көріп тұрмын, сол сандыққа барайын десем қиналып тұрмын да. Мен бұл сандықты көріп тұрмын, бірақ мен Оның құлап қалдым десе. Иә. Ту, асықпай керек еді. Достар, бұл жақта блоктар пайда бола береді, білесіздер. Бесконечный. Ой. Сол астында бір сандық тұр ғой, барсайшы. Жоқ, мынаған барамын. Е, достар, алдық, алдық. Әсіде. Қара, мен мына жер жаққа бардым да, қара. Көрдің бе? Көрдің бе сен мені? Иә, иә. Бұны бір обсидиан бір жауып тұрды ғой. Қара, лазер вард алдым. И лазер кварц ор дегенді алдым. Достар, айтпақшыдай, айтатыным, неге сенікі, неге сенікі, не дейді? Неге сенікі, Ағылшынша деп тұрсыздар ма? Неге дегенде Чит енді жазушы. Иә, біледі мынау. Читтің кодын ұмыт қалмау үшін деп осы ағылшынша сөзді қойып қойғанмын. Иә, ұмыт қаламын кейбір кезде читтерді. Оларда ештеңе жоқ қой. Мына сундукты тексеріп қойған мен. Тексермей ақ қой. Бұл жақта кактус таптым. Достар, бұны айта кететінім, бұны мен бір ретте ойнағам. Алдыңғы бөлімде анау Асик өзі де ойнаған бір картада анау не деуші еді? Урон емес. Урон емес. Біз кеше ғана ойнаған картамызда сол Асик бірінші ойнапты. 1, 2. Oh my God, достар! Не жеттім? Неге жеттің? Сандыққа. Бірақ ол ішінде дым жоқ. Ура! Сен Ура! несің, мына жақта алмаз көріп тұрмын. Сандық көріп тұрмын. Ой, алмазды мен бір ретте көріп қойғанмын мен бірінші. Егер де алмазды кім сындырса, сол сода болады ғой. Неге мынандай заттар түсе береді? Сундуктардың іштерінде ештеңе түспей жатыр ғой, ё-моё. Ё-моё, кетші. Астында бір алмаз бар. А? Астында бір алмаз бар. Астында? Серьезно? Серьезно. Көрдім. Верстак қайда? Ай, ё-моё. Анау тұр ғой. Сенің қасында тұр ғой. Көрдім, көрдім. Ей, достар, не қиын болып тұр ше, қараңыздаршы. Достар, маған булыжник или камень іздеу керек. Изумруд! Изумруд мені күт. Достар, мен енді жақсы көретін, мен не жақсы көретінімді білетін шығарсыздар. Изумрудный блок! Иә. Изумрудный. Жоқ, тиіспе мен изумрудыма. Тиісеміз да. Тиіспе мен изумрудқа, Мақұл, мақұл, тиіспе. мақұл. Мақұл, мақұл. Ол менің изумрудым. Опа деп қадаламыз. И мынаны тексереді. Опа, достар, міне түсті заттар. Алды, алып жатыр міне. Маған каменный берші. Каменный не? Кирка. Каменный кирка. Қайдасың? Берші. Уи. Ой, ой. Кел, кел, маған бересің, мен саған бір зат беремін. Мә, изумрудный блок емес тек. Изумрудный блок саған не үшін керек екен? Ол менің изумрудный блок. Не, маған мынандай нені бермекшісің бе? Да? Жазбайын. Кестік. Тупойсың ба, басын істей ма өзі? Істейді. Так, маған железолар керек. Ах, қайтадан жасай саламын ғой. Менде қайта не бар? Алдым ба? Жоқ, достар, ала алмай қалдым. Ах. Ой. Алдым. Скелет! Не бол? Давай! Жоқ. Не болды? Екінші рет ала алмай қалдым железамды. Сонда менен бірінші тауып алмақшысың ба? Нені? Железо ма? Конечно, өзіме железный кирка жасап аламын. Изумрудтарды сындырамын. Мынандай редстоун сындырамын. Редстоун маған да қажет қой ғой. Алмаз сындырамын дегенде ғой. Е, анда сол изумруд. Иә, саған. Бер сәлем. Бір тас көріп едім ғой, қай жаққа кетті ғой? Ана ағаштың қасында тұр ғой. Сол ағаштың қасынан. Емей. Опа, железо. Ой. Алдым, достар. Алдым, все, все, все. Изумрудный блокты не істеп Алмаз, алмаз, алмаз. Алмазды қазір тез жауып алатын болса, достар, мен таңғалмаймын вообще-то. Маған бекер бердім оған. Бермесем басқашалау болатын еді. Мына қасындағы алмазды алсай, ё-моё. Менде камень ғой. А? Менде камень ғой. Мен өзім бағана не деп отыр едім ғой? Маған енді печка керек емес. Мен ана жақта печка тұр екен, соны қайнатып отырмын. А бана железоны алып қалмашы. Железома тиіспе. Қалай тиісемін? Алып қоясың да. Реклама! Не реклама? Ё-моё, телефондағы реклама ғой, Хромнан келген. Достар, бұны мен білемін қалай келіп жатқанын, бірақ та қалай, неге, қалайша істеу керек екенін өзімнің басым жетпей жүр. Жоқ, мына ал железо. А, камень. Қайдасың? Жарайды, камень керек емес саған. Алмаз бар енді менде, достар. Мына каменьді лақтырсайын. Қайдасың, не? Лақтырып тастадың ба? Мен саған бердім каменьді. Серьезно? А, ал, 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 менде екен ғой. Енді маған қиық бару керек. Мен планировать еткен бойынша Ана лазурит. Жоқ! Алмаз. Ура! Алдым. Шалкердің ішінде не бар? Иә, тыңдап бара жатыр. Екі таманға барсаң, екі. Ё-моё! Достар, Не болды? достар, не болғанын айта алмаймын мен. Короче, ше, тұрамын, құрты зомбиді ұрып жіберемін, оның арты скелеттен атып жібереді, мен жерге құлаймын, сосын бір ағаш үстіне тұрып қалып, қасында алмаз тұр ғой. Сындырып ағаш сынған. Бірақ түсіп кеттің, иә? Иә. Еще бір рет емес. Екі Осы рет. санаған тиіспеді. Жаңа, жаңа. А, Ту, тупой. Мына жақта мен неге көптің жасап Опа, поршень, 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 поршень. Алайыншы. Е, достар, алдық поршень, поршень. А сен Рахмет. қойшы, мен зашифровать ететін кітап алдым. Сенбейсің ба, қара. Міне, қара. Артур, міне, міне, көрдің ба? А, тоқта. Е, молодец. Кім, Асик? Молодецсің ғой сен, е. Ja, мен бұны білемін. Қалай ше дейсің бе? Мен өзім лазурит алып алдым, и содан кейін өзімнің киркамды зашифровать етіп алам. Рахмет саған. Е, фу, достар, көрдіңіздер ме? А, Қазір мені біреу. Жүр қайдақта? А? Шушеница. Ой, достар, Қараңыздаршы, бағана көрдіңіздер ме? Артқа қайттан көр, не істеп жібердіңіздерші? Артқа тағы бас жібердіңіздерші, көрдіңіздер ме? Әйтеуір ана. Мен қалай түскенімді өзім де түсініп тұрмын ше. Мен лазуритке кетіп бара жатсам, қорқып барамын ғой. Жоқ, маған лопит керек, көп деген лопит керек. Мен әзірге жоқ лопит. Ештеңе істей алмаймын. Ана жақта тент тұр ма? Так, достар, мә, қазір мен бір монстрларды өлтіруім керекпін, еще мен опыт алуым керекпін. Ешкім саған монстрларды өлтір деген жоқ қой. Енді не істеуім керексің? Маған да алмаз алуым керек тұр. Екі ақ алмаз мен әзірше. Сосын бірақ өзім Кел. Ең жаманы. Маған әлі 9 изумруд керек. Ё-моё, ұшып кетемін ше былай. Реклама. Хромнан келеді ше осы. Айттым ғой, достар, хромнан тап-таза келеді. What? Ана жақта маяк тұр ғой. Крипер сәлем. Сындырайын десем, сындыра алмайтынмын ғой ана. А, крипер. Так, достар, қазір осымен осымен де қойыппын ғой. Қазір не істей берейік қазір. Менің видеоны өшіре тұрайын оға шейін. Қазір. Так, кеттік ал. Так. Бол, всё, менде зашивать не жасалған не бар, кирка бар. Крипер, енді олай жарылмайтын шығарсың. Өлтіріп тастадық. Құлап қалдық. Мені соққы қойып тұрсайшы, азан болғанша. Ту, железо ала алмай жатырмын ше мен. Алдым. Не алдың? Маяк алдым. Мен сосын менен WhatsApp'та сообщение жазып отыр. Сообщение деген Сабын болады ғой. Баспа, басын істеме дейсің де. Так, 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 так. А, голова моя, да. Так, уголь алып кетейік, достар, бізге уголь. Не болды? Скелеттер, скелеттер, зомбидің ортасында, ортасында құлап қалғансың ғой. Айбай. Сен не сообщение қосып отырсың? Дай бұл деймін ба, бір нәрсе ұрдым ғой мен. Ё-моё. Кім атып жатыр? Қайда? Опа, спаунер, спаунер. Е, достар, спаунер алдым. Енді опыт бар менде. Кішкене бірақ. Маған не қажет болып тұр ше? Тинти! Ох! Ох, достар, қараңыздар. Мына жақтан келемін да, Тинти мені құтқарып қалады ғой, мен секірмей қалған кезде. Рахмет, Тинти, саған. Терезеде рахмет саған, мені құтқарып қалдың. Мен кете берейін енді, сау бол. Ё-моё, я мен де сөйлеп кетпеймін кейбір кезде. Ё-моё. Серьезно? Так, достар, видео ұзақ болса, кешіріңіздер енді. Біз солай түсіретін уақытымыз келді. Алдыңғыда енді тез-тез өтіп кеттік, білмеймін. Ақылымыз қатып кетті ма, или басқашалау ма? Қазір видео. Да, давайте онда. Онда осымен видеоны аяқтайық. Еркебұлан. А, Еркебұлан деп қойған ғой. Ерко. Шын атым Еркебұлан, ал кеттік ал. Сау болыңыздар, күндеріңіз сәтті өтсін.